Мен постоянно шашымды жөндеймін. Баршаңызға қайырлы кеш. Так, бүгін менде тікелей эфир өте күшті, көңіл күймен шығып отырмын. Қазір бірен-саран партнерларымды күтейін. Саламатсыздар ма? Мен уақытты ұстамай бастап кете берейін. Бүгінгі тікелей эфирді мен өзімнің осы Нұрсұлтан қаласында 3 күн бізде, саламатсыз ба? Нұрсұлтан қаласында бізде 3 күн бойы, яғни Нұрсұлтан қаласында форумға барған болатын. Бізде жаңағы бірінші күні признание болды, екінші күні обучение, және үшінші күні біз тал егуге бардық. Енді бұл менің жалпы бұл неге бұндай форумдарға бару мен үшін таңсық нәрсе емес, өте күшті, керемет әсерде келдім, көп нәрсені үйреніп келдім. Әр шыққан форум, әр барған форумнан мен өте күшті жаңағы мотивация алып келем, күшті әсермен келем, көп нәрсені үйреніп келем. Сонда да біздің бизнеске жетпейтіндігіне көзім жетіп келеді. Енді қараңыздар, бұл форумда мен не үйреніп жалпы қай күндері болды. Осы ең алғашқы бізде 9-ы, 10-ы, 11 күні 3 күн форумда мен осы компанияның алдағы уақытын, осы компанияның басқа партнерларын көрген жоғытын, солармен таныстым, солармен кездестім. Енді бастып кетейін. Біз прям қазір әлі сол әсерде отырым, толқы отырым, әлі сол Нұрсұлтан қаласында жүрген сияқтымын. Енді бірінші күні өте жалпы форум өте үлкен, керемет, биік деңгейде өтті. Ұйымдастыру жағы өте керемет болды. Бірінші күні бізде признаниялар болды. Жүргізушілер кәдімгідей сахнаға шығып, әр партнерді өзінің жетістіктерімен құттықтады. Соның қатарында мен де бармын. Біздің командадан бізде 4 спикер болды. Қызыл дорожкамен кәдімгідей әдеміленіп, өзіңнің атыңды атап, менің атымды атап, сахнаға сондай қошеметпен шақырды. Ол жерде мен спикер болдым. Одан кейін бізде әр рангта, мысалы 2,5 мың бизнес тем 2,5 мыңнан бастап бізде уже значоктар бере бастайды. Міне мен осы значокты көріне ма, көрмей ма, мына значокты мен омырауыма таққан болатын. Осы значокты алдым, мынандай кішілеу болып тұрады. Енді қараңыз, ол жерде енді айтып тұрмын, өте керемет әсерде болды. Одан кейін біздің командадан жалпы 4 спикер болды. Менің наставнигім Ақбота ханым болды, Анара, Гүлмира ханым, Зауре ханым, барлығымыз сол үлкен сахнада өзіміздің жетістігімізбен бөлістік, бизнес история дейді. Білесіздер ма, бұл форумда біз басқа да партнерлардың историяларымен таныстық. Сонымен қатар барлығы, мысалы үлкен чек алып отқан кісілер де бар, барлығы бір себеппен келді. Ешқайсысы мынандай бай болып келген жоқ, күшті чекпен келген жоқ. Барлығы әйтеуір бір кішкентай историяларын айтып, осы бизнесте қалай көтерілгендерін айтып берген кезде, әркімнің әртүрлі историясын, бәрінің қарапайым, біз сияқты қарапайым адам екенін, тыңбай еңбек жұмыс жасау арқылы, командамен жұмыс жасау арқылы үлкен чектарға ие болып жатқаны туралы сондай естідік. Енді қараңыздар, ең бастысы бұл жерде сондай, одан кейін бізде кәдімгідей обед болды. Обедтің өзі прям шведский обед болды. Енді ол азынан кешке шейін бола бермейді ғой. Обедтің өзі прям ұйымдастыру жағы да, обедтерінің өзі де өте күшті, керемет деңгейде болды. Енді қараңыздар, біздің наставнигіміздің өзі, басқа да кісілерде наставник бізде 2,200,000 теңге айлық алды, осы кешегі айда. Ол кісі үйде отырған қарапайым ана. Бұлай қарап отырсаңдар, басқа ешқандай наемный, яғни мемлекеттік жұмыста отырған жұмысшы ондай өспелі, оның айлығы ондай шек болмайды. Аргете 200 мыңға көтерілетін шығар, бірақ ондай чекті мемлекеттік жұмысшы алмайды. Ал бұл жерде алу мүмкіндігі бар. Мен де мысалға
үйде отырған анамын, бірақ менің кешегі айлығым 143 мың теңге болды. Просто интернет арқылы, күнделікті әрекеттерді жасау арқылы, телефонмен интернет арқылы жұмыс жасап, мен сонда айлық алдым. Енді бірінші күн өте керемет болды. Өзімнің командадағы осылай онлайн түрде жұмыс жасап отырған өзімнің партнерларымды көзбе көз көрдім, олардың энергетикаларын сезіндім, өте керемет әсерде болдым. Екінші күні бізде клуб обучения болды. Клубное обучение, ол жерде үлкен спикерлер өздерінің методикаларымен бөлісті. Біреулері жаңағындай қағаз таратып жұмыс жасайды екен. Енді ол Россияның спикері болды, өйткені осы қаңтар оқиғасында интернет желісін өшірген кезде ол кісілер сондай қағаз таратып жұмыс жасауға мәжбүр болған екен. Кейбіреулер продукцияны көрсету арқылы жаңағы продукцияны көрсетіп, солай сауда жасаған екен. Және бізде Қырғызстаннан да бір спикеріміз келді. Оларда интернетпен доставка жасау жоқ, бірақ сонда да олар жұмыс жасап отыр екен. Осы спикерлердің чектері қаншалықты үлкен болса да, маған шыны керек, ол кісілердің жұмыс жасау методикасы ұнаған жоқ. Өйткені былай қарап отырсаңыздар, біздің командадағы, біздің жасап жатқан жаңа методикамыз, біздегі технологиялар, жаңа технологиялар, біздің үйде отырып, кез келген уақытта телефонды қолыңа ала салысымен жұмыс жасайтын сондай керемет біздің методикамыз бар екеніне мен қуандым. Өйткені біздің команда біздің команда 2 жыл бойы өмір сүріп келе жатыр десек болады. Именно біздің команда. Осы 2 жылда біздің командамыз өте как грибы после дождя, өте тез өспелі біздің команда. Сондықтан күшті керемет болды. Так, айтып тұрмын, бізде екінші күнде де бізде обед болды. Обеднің өзі де күтіп алулары, олардың бізге деген қошеметтері. Жалпы біздің осы компанияға тіркелі партнер ретінде жұмыс жасағаның өзіне компанияның бізді уже кәдімгідей бизнес серіктес ретінде серьезно қабылдағандары өте керемет екен негізінде. Бізде енді клиент ретінде де, партнер ретінде де жұмыс жасауға болады, бірақ партнер ретінде жұмыс жасау өте көп плюстары бар. Үлкен чектарға осы партнер болып жұмыс жасау арқылы жетуге болады. Мүмкіндіктеріміз өте көп. Енді жалпы осы семинарларда біздің компания несімен мықты? Өйткені бізде кризис кезінде де, кризис болса да, біздің компания вообще құламайды. Біздің керісінше кризис кезінде біздің компанияның саудасы өте жүреді. Бізде статистика бойынша бірінші орында екенбіз. Біздің компания бірінші орында. Негізі осы доллар көтерілгенде, қаңтар оқиғалар болған кезде көп компаниялардың жұмыстары тоқтады. Жұмыс жасаулары, продукцияларды жеткізулері тоқтады, қымбаттады. Компаниялардың, партнерларының жұмыс жасап көтерілулері өте қиындады. Ал бізде ондай жоқ. Бізде несімен керемет? Бізде өзіміздің компанияның 2 өндірісі бар. Өзінің өндірісі арқылы біздің продукциялар жоғалып кеткен жоқ. Бізде доставка тоқтап қалған жоқ. Бізде сол қарқынды даму әлі жүріп келе жатыр. Так, енді мен жаңа айттым, бізде қаншалықты үлкен чектермен өздерінің керемет партнерлар өздерінің чектермен бөліссе де, біздің методикамыз керемет екен тағы айтқым келеді. Мен мақтан етем біздің компаниямен, біздің жұмыс барысымызбен, біздің продукциялармен, бізге беріліп жатқан мынандай значоктармен вообще күшті. Негізі әр рангта өзінің значоктары болады. Мысалы, мен қана 2500 ранг. Әр форумға барған сайын адам негізі өседі, кругозоры кеңейеді, ой өрісі өзгереді, көз қарасы өзгереді. Ана жердегі миллионерлердің аурасын сезіну дегеннің өзі өте керемет әсер береді адамға.
Мынау 2500-дің значогы, көріне ма, көрінбей ма сіздерге? 5000-дікі бар, бизнес тим 5000 деген, оныкі осыдан сәл үлкендірек болып келеді. Одан кейін 10.000-дікі бар. Жалпы біздің ранг өскен сайын біздің значоктар да өсе береді. Ал біздің наставнигіміздің бизнес-лидер рангын алған үшін компания ол кісілерге мынандай значок, үлкен алтын значок тақты. Олар сол значокты алуға құқылы да, былайша айтқанда, они заслужили. Өз еңбектерімен, маңдай терімен тапты. Негізі біздің бизнес, он очень простой, но не легкий. Любой жерде еңбек керек, любой жерде уақытты бөліп жұмыс жасау керек, любой жерде маңдай теріңді төгу керек. Жалпы кез келген жерде просто аспаннан ақша жаумайды. Осылай 2 күнде өте керемет білімді да алдық, әсерді да алдық, басқа линияның партнерларымен де таныстық, фотосессия жасадық. Керемет. Бізде енді 3-ші күні осы компания 26 жылдан бері нарықта өзінің өнімдерін сатылымда жұмыс жасап келатыр. Осы компанияның экопроект 100 гектар осы проекті бойынша біз Щучинск қаласындағы неге бардық? Щучинск қаласындағы қандай деді? Қазір есіме түсірем. Щучинск қаласында ұлттық парк Бурабайға барып 400 түп тал егіп қайттық. Былайша айтқанда 400 түп деген бір өте көп, үлкен сияқты, қалай үлгересің, қашан егіппіз деп ойлау мүмкін. Бірақ 400 түпті ауызбіршілікпен сондай тез ектік. Ол жерде енді білесіздер ма, сол бір жерге бір тал еккеннің өзі күшті әсер береді негізінде. Фотосессия жасадық. Ол жерде бір жігіт бір немен құралмен бір саусақты нелерін алақанын баса отырып өте керемет бір мелодия орындады. Мен сіздерге онсыз өзімнің парақшамда сол видеоны салатын болам. Ол жерде биледік десек те болады, фотосессия жасадық, тал ектік. Сондай жер бетіне тал егіп, көгалдандырып, жалпы өзіміздің еңбегімізді жасап қайттық. Мен айтар едім, бұл компанияның берер мүмкіндігі өте көп. Негізі біздің командада апта сайын Quick Start бағдарламасы бойынша қарапайым кісілер, үйде отырған кісілер осы компанияда жұмыс жасап, күнделікті беріп жатқан тапсырмалар бойынша орындап, үйде отырып жұмыс жасап табыстап отырған кісілер бар. Яғни бұл жерде барлық кісілер, үйде мен табыс тапқым келеді. Маған тек қана жұмыс жасайтын құрал берсеңіз, маған направление берсеңіз, маған тек қана сопровождение жасасаңыз, мен істер едім. Мен сіздің компанияңызға да, сіздің командаңызға да келгім келеді десеңіздер, пожалуйста, біздің команданың, менің командамның есігі барлығыңызға есік ашық. Негізі сетевой компания барлық адам жұмыс жасай береді. Енді айтып тұрмын, бұл жерде керемет әсерде келдім. Айта бергім келеді. Осы 3 күн уақытымыз сондай көңіл күйде өткендіктен тез-ақ өтіп кеткенде болды. Сөйтіп мен қайттан өзімнің Тараз қалама қайттан келдім. Кеше 1-ші күні жолдан келдім. Кеше енді эфирге шыға алмай қалдым. Бүгін сіздерге осылай өзімнің әсеріммен бөлісуге тікелей эфирға шығып отырмын. Сұрақтарыңыз болса қойсаңыздар болады. Так, сұрақтарыңыз бар ма? Жалпы осы енді басқа да сұрақтарыңыз бар болса, маған инстаграмға жекеме шықсаңыздар болады, болмаса маған WhatsApp желісі арқылы маған шықсаңыздар болады байланысқа. Жалпы бізде WhatsApp
TikTok және Instagram желісі арқылы 3 бағытта жұмыс жасаймыз. Бізде сабақтар жаңартылып отырады. Бізде өзімізге доступный тілде, яғни қазақ тілінде, кәдімгі қарапайым тілінде сабақтар жазылған. Бәріне сопровождение жасалынады, үйретіледі. Тек қана қолыңызда смартфон болса, интернетіңіз болса, және ең басты жұмыс жасап, табыс тапқым келеді деген ниетіңіз болса, пожалуйста, біздің командаға қосылыңыздар. Сіздердің уақыттарыңызды ұстамайын. Менің эфиріме келіп қонақ болғандарыңыз үшін рахмет. Сұрақтарыңыз болса, күтем. Сау болыңыздар. Менің командамның мүшесі сіз де бола аласыз.